сегізінші мамыр екі жылы бейбарыс сұлтанның фейсбук парақшасынан алынған жазба мұхтар шаханов пен серікжан біләшұлы және сексеуіл әдісі мұхтар шахановты қолдаушыларға хат бірнеше күннен бері мұхтар шаханов пен серікжан біләшұлының арасына тасталған оттың сырын халық оның ішінде мұхтар шахановтың ақын көңілді қолдаушылары түсінбей жатқан көрінеді зер салып қарасаңыз өлеңді өзгертіп от көсеп отырған серікжаншылдарға ұқсамайды басқа бір күш бар айтылып жатыр неге десеңіз жалпы елдің ауанына қарасақ олардың дені екі тұлғаны жақындастыруды берекені сақтауды қалайтыны көрініп тұр ағалы інілі екі батыр арасындағы кикілжіңге халықтың жүрегі қатты ауырады екен біз соны ашық байқадық шынымен де үшінші бір күш бұлардың бұларды арандатып отыр ол күш қытай болуы мүмкін осы жерде мекемтас мырзахметов ағамыз айтқан сексеуіл әдісі деген бір әңгіме есімізге түседі енді мекемтас ақсақалдың сол әңгімесін оқиық абай неге өмір бойы зарлап өтті пенделік көзбен қарағанда олай ететін жөні жоқ еді ғой ештеңеге мұқтаж болған емес сонда неге зар иледі оны қынжылтқан халқының қасіреті бодандық тағдыры 18 жыл би болыс болған ол биліктің ішкі құпиясын бізді сорлатқан саяси әдісін терең танып білген содан кейін патшаға жедел хат жіберіп мынау сайлау елді бүлдіріп жатыр сіз генерал губернаторларға бұйрық беріңіз болыстарды тағайындап қойсын деген ойын жеткізді патша олай істемейді өйткені ол сексеуіл әдісін қолданып отыр бұл әдісті батыс сібірдің генерал губернаторы спиранский ұсынған ол патшаға жазған қызметті хатында қазақтың даласында сексеуіл деген ағаш өседі екен балталаса жарылмайды шеге қақса кірмейді бірақ сексеуілді сексеуілге ұрса быт шыты шығады осы сексеуіл әдісін қазаққа қолданайық міне мекемтас мырзахметов ағамыз айтқан осы әдісті қытай осындағы диаспорасының қолымен қытайшыл қазақтардың қолымен қолданып қазақты бірі мен бірін қырқыстырып отыр ал оны біздің байғұс қазақтар түсінбейді баяғы аты шулы серікжан байғұстан көреді соны құртқысы келеді жоқ ағайындар мәселе тереңде жатыр біз сақ болуымыз керек қытай бізді басып ала алмайды бірақ өзінің осындағы жалдамалы құлдары арқылы іштен іртіп құртады мұхтар шахановты қолдап қол қойғандардың тізімінде қытай елінен келген қандастар деп бір топ қыз жігіттің аты аталыпты оу өз жерлесін өздері қаралап олар не істеп жүр бұл жерде ойлану керек қарап отырсақ олардың бәрі шыңжаңдағы қазақтардық лагерге қамап қинаған қытайға емес сол қытайға қарсы ақпараттық соғыс ашқан қытайдағы қазақ мәселесін әлемдік деңгейде көтеріп келе жатқан серікжан біләшұлына қарсы адамдар былайша айтқанда қытай диаспорасының осындағы өкілдерінің жалдамалы жазғыштары міне мәселе қайда жатыр айналайын қазағым абайлаңдар қытай бізді арандатып жатыр сол арандату әдісіне тау тұлғамыз мұхтар шаханов ағамыздың таңдалғаны өкінішті мұхаңды қолдаушылардың ішінде сайлау батырша мелс елеусізов қазыбек Исақ, қатарлы қазаққа аты белгілі тұлғалар бар екен соларға айтарым сіздер сабырлы болыңыздар мәселеге терең үңіліңіздерші қол қоюшылар ішінде қытай диаспорасы өкілдері толып жүр солардан абайлаңыздаршы қазақ пен қазақты араздастырып алмаңыздаршы қытайшылдар тізімі әлі әділбек дүкен мәсімханұлы ырысбек тоқтасынұлы бахтияр тоқтаубай төлеубай дүйсенхан мүсілімхан төлеухан әділхан ержан нұрлан ерған мырзағали тоқтаубай қуаныш шешеби нұрбек мүтай мәншүк қаламбек нүбәрак нұрланбек Ұзбасар, ізбасар тұрсынәлі тілеушіұлы тұрдыбек құрметхан серік мұратханұлы әлімажы оралбекұлы нұртұрған нұрданбек жарқын исахан сетер жарқын Жазбана жазған ақылбек Айталы.